Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Үштөбеліктер 10 жылдан бері қаңыраған көп қабатты үйлерде тұруға мәжбүр. Осталась, я же не брошу дочку. Қаламызда бейтаныс жаңа туылған нәрестенің мәйіті табылды. Жерлестеріміз Венгрия елінде өткен әлем кубогы мен халықаралық біріншілігінен олжалы оралды. Үштөбеліктер 10 жылдан бері көп қабатты үйде жалғыз көршісіз тұруға мәжбүр. Қарағанды облысы Үштөбе ауылында 2000 жылдардың басында жаппай пәтерден көшіру науқаны кезінде біраз тұрғын Майқұдық елді мекеніне көшірілген көрінеді. Ал баспанасын тастап кеткісі келмегендер қаңыраған қабырғаны паналауға әзірміз деп қалып қойған. Арада 10 жыл өтсе де бұл жұртшылық әлі өркениеттен қалып билікке наразы. Өткен өз күндерімізді өзіміз көріп келеміз дейді. Кәсіпорындар жұмыс істеп тұрған кезде Үштөбе дүркіреген ауыл еді. Фабрика жабылған соң басынан бақтайып, көпқабатты үйлері иесіз қалды. Себебі орталықтандырылған жылу жүйесінен ажыратылды. Тұрғындары басқа жерге қоныс аударды. Баспанасында бас сауғалап қалғандары он шақты түтін ғана. Көршісі жалғыз өздері пеш салды, мұржа шығарды. Талапқа сай болмаса да жансақтаудың жалғыз амалы осы болды дейді. Квартира тоже своя была, хозяйство все было у меня. Вот, пускай скажут дети. Өзімнің пәтерім болған, қызым үшін келдім, жалғыз қалды. Біз не көрмедік? 10 жылда су құрғырға жету үшін талай мекеменің есігін тостырдық. Аңыраған есіктерді өзіміз бітедік, жылы болсын деп. 4000-ға жуық тұрғыны бар Үштөбеде көпқабатты үйлер саусақпен санарлық қана, ал оның 240 баспанасы бос тұр. Соның ішінде 60 пәтер мемлекет тарапына өтіпті. 10 жыл бой иесіз қараусыз қалған ғимараттың сыры кетсе де сыны кетпеген екен. Сарапшылардың өзі бәрі жақсы деп бағалаған. Алайда бұл жағдайды түгелде қадағалауын алған ауыл әкімі қайта қалыпқа келтіруге қауқарсыз. Өйткені әр пәтердің өз қожайындары бар көрінеді. Сөзінше тек тұрғындарға тек мемлекеттік модернизация бағдарламасымен ғана қол ұшын созалады. Негізі заң түрде мемлекеттік бағдарлама бойынша көп қабатты үйлер модернизация бойынша 70% халықтың сол үйдің халықтың сол модернизацияға келісім беруін керек. Өздері шот ашуын керек. Мен оларға жаңағындай мынандай өздерінде кітаптері бар, қалай бұл бәрі заң түрде істелінеді, бәріне беріп тапсырғанбыз. Міне сіздер осылай көріңіздер, сол кезде үкімет сіздерге көмек бере алады. Көпқабатты үйдің әр бұрышында бірен-саран терезе бар, бірақ олардың өзі түгелдей жөндеу көрмеген. Ал тұрғындар болса, ескі көршілері өз пәтерлерін енді өздері сатуға кіріскен дейді. Гүлназ Мейірханқызы, Шалқар Алтынбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күн Саран қаласының 300-ге жуық бүлдіршіні үшін қуанышты күн болды. Құрылысы өткен жылдың сәуір айында басталған Сәуле бөбекжайы балабақшасы бүлдіршіндерге есігін айқара ашты. Бұл қуанышты күнді балаларын балабақша тізіміне беріп қойған сарандықтар да асыға күтіпті. Мерекелік күнге облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те қатысып, тұрғындардың қуаныштарымен бөлісті. Сәуле бөбекжайы Саран қаласының балабақша тізімінде тұрған 1000-нан астам баланы толығымен қамтамасыз ете алмайды деп бастады сөзін аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков. Облыс әкімінің айтуынша, аталған қалада әлі де болса 800-ден аса бүлдіршін балабақша табалдырығынан қағылып отыр. Және 1-2 жылда бұл мәселенің өз шешімін табуы екіталай. Дегенмен балапан мемлекеттік бағдарламасы аясында салынған осындай ғимараттың келер жылда бой көтеретініне сендірді облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков. Осы Саран қаласында бүгінгі таңда әлі де 800-ден астам балалар мына балабақшаның очереди тұр. Келесі жылы тағы бір детсадты бастаймыз деп біз жоспарланып отырмыз. Мына 320 орындық ары қарай тағы бір балабақша салып болғасын. Осы мәселені біз 2020 жылға дейін толаймен шешеміз деп ойдамыз. 2013 жылы құрылысы басталған ғимараттың толықтай іске қосылуына бюджеттен 235 миллион теңге қаржы бөлініпті. Бүгінде 270 бүлдіршінге тәлім тәрбие беретін тәрбиешілерде балалардың ой өрісін дамытатын құрал жабдықтармен қамтылған. Аталмыш балабақша Саран қаласындағы жұмыссыздықты да азайтуға септігін тигізген. Жалпы балабақша 270 балаға арналған, 12 топқа балабақша 67 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Оның ішінде 10% қазіргі жастар жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша орналастырды. Әрине, конкурстық іріктеу нәтижелері бойынша. Сәуле бөбекжайында балалардың спортпен шұғылдануына да мүмкіндік қарастырылған. Жаңа ойыншықтар, соңғы үлгідегі оқулықтар мен әуенді сыныптар сарандық бүлдіршіндердің балабақшаға деген қызығушылықтарын арттыра түсті.
Ал балаларын балабақшаға бере алмай жүрген мыңнан астам атананың бірі Айжарқын Ашилова заман талабына сай жабдықталған ғимараттың салынуына күш салғандарға алғысын білдірді. Заман талабына сай салынған, біз өте қуаныштымыз. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа алғысымыз шексіз. Біздің бүлдіршіндеріміз осы балабақшаға күліп келіп, күліп ойнап жүрсін. Міне, біз ата-аналар атынан үлкен қуаныштымыз, рахметімді айтам. Мен немеремді осы балабақшаға алып келемін. Сонымен сарандықтар келесі жылы салынуы тиіс балабақшаның ашылуын асыға күтпек. Жиын соңында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков бүлдіршіндерге арнап интерактивті тақта тарту етті. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық Нұр Отан партиясы филиалының саяси бюросы кеңесінде партияның ағымдағы жылы атқарған істері талқыланды. Сонымен қатар партияның жаңа орынбасары таныстырылып, жиын барысында әртүрлі келеңсіздіктер де қарастырылды. Отырыс соңында облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков партия мүшелеріне жаңа үлгідегі партия билеттерін тапсырды. Саяси бюро кеңесінде партия төрағасының орынбасары Есет Есенғараевтың басқа жұмысқа ауысуына байланысты оның орнына үш жоғары білімі бар бірнеше жыл атқарушы органдарда қызмет атқарған ғалым Мұқашев тағайындалды. Шара аясында облыстық Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Хадиша Оспанова жиынның мақсатын түсіндіріп өтті. У нас уже 12 направлений, из 12 направлений мы 5 уже заслушали отчеты. Бізде 12 бағыт бойынша жұмыстар жүргізіледі. Біз оның 5-ін жиындарда қарастырғанбыз. Енді халықтың бірлігі мен жастарды қолдау мәселесін талқыламақпыз. Және медицина саласындағы жемқорлықтың белең алуы да партия мүшелерін алаңдатуда. Нұр Отан партиясы атқарушы органдардың жұмыстарына жылда қадағалау жасайды. Депутаттардың айтуынша, аймақтағы сыбайлас жемқорлық денсаулық сақтау басқармасында өршіп тұр. Сала басшыларына ескерту жасалып, айыптылар жазаланса да аталмыш істер тиылмай келеді. Некачественное лечение, обследование и диагностика выявлено 246 нарушений в 2017 году. Ауырған жандарды диагностикадан өткізгенде сапасыз қызмет көрсетіліп, өткен жылы 246 рет, ағымдағы жылы 216 құқық бұзушылық орын алған. Өңірдегі медицина орталықтарында тегін емдік препараттар дұрыс пайдаланылмаған. 2014 жылдың бірінші жарты жылдығының өзінде медицинаға бөлінген қаржының 142 миллион теңгесі жымқырылған. Денсаулық сақтау басқармасы жетекшісінің мәлімдеуінше айтылған сын пікірлер бойынша жұмыс жүргізілуде. Өз жұмысын дұрыс атқармағандар жылы орнын босатып, ал басқа мамандар қайтадан оқыту курстарынан өткен. Тамыз айында қаржы саласындағы мамандар аттестациядан өтті. Аттестация нәтижесінде 12 әріптесіміз өз жұмысына лайық емес деп танылды. Аттестациядан соң арнайы курстар ұйымдастырылды. Өңірдегі барлық мекемелерде әрдайым қадағалау жүргізіледі. Облыс әкімінің айтуынша, келесі жылы ішкі сыртқы экономикалық жағдайға байланысты бюджет қаржысы азаюы мүмкін. Экономикалық дағдарыс биылдың өзінде байқалуда. Сондықтан атқарушы органдар бөлінген қаржыны үнемдеп, тиімді пайдалану қажет. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный.
28 қазан күні қаламызда бейтаныс жаңа туылған нәрестенің мәйіті табылды. Іштен шыққан жүрегінің жартысын өлімге қиған анасын полицейлер қызметкерлері іздестіру үстінде. Сәбидің мәйіті шығыс базарының маңында табылған. Нақты айтқанда жол бойындағы үй қоршауларының жанында. Жануарлармен тілімденген баланы алғаш көрген тұрғындар бірден тәртіп сақшы қызметкерлеріне қоңырау шалған көрінеді. Оқиға орнына бірден келген құқық қорғау органы сәби мүрдесін мәйітханаға алып кеткен. Бүгінгі таңда жаңа туылған баланың анасын іздестіру шаралары жүргізілуде. Қарағанды облысы ішкі істер департаменті криминалдық полиция басқармасының қызметкерлерімен қазіргі уақытта 28 қазанда Қарағанды қаласында табылған бала мәйітінің анасын анықтау жұмыстары жүргізілуде. Сондай-ақ полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын анықтау үстінде. Қаламызда бір елендіру, яғни мал санағы жүргізілді. Шаһарымыздағы мал санына орай министрліктен бөлінетін вакцина препараттарда нақты сол түліктердің санына қарай бөлінеді. Аталмыш саладағы атқарылған жұмыстарға Қарағанды қалалық ауыл шаруашылық және ветеринарлық бөлімнің басшысы Ырсалды Сартбаев жауап берді. Биылғы жылы қаламызда 200 жылқы, 4000 қой, 3700 бас сиыр, 20000-нан астам үй құсы тіркелген. Әзірге қаламызда қауіпті аурулар шығып жатқан жоқ. Дегенмен, бруцеллез, туберкулез, сібір жарасы сияқты мал ауруы кез келген жағдайда болуы мүмкін. Негізінен тегін дәрілер ең қауіпті ауруларға ғана беріледі. Шаһарда мал сататын 5-6 нысан бар. Олар Гудермес көшесінде және Арай Кезет ет комбинатында мал соятын қасапхана арнайы жабдықтармен жабдықталған. Сондай-ақ сырттан келген жануарлар да тексерістен өтеді. Басқа ауданнан келген, басқа елден келген ауылдардың бәрін 1 ай 30 күнге карантинге қойылады. Ол карантин 30 күннің ішінде ол малдың бәрін ауырын тексереді. Бір сөзге, төрсөзге тағы басқа оларға іш құрттарына немесе сонан кейін барып тексеріп болған соң сау болса, сонан кейін барып жаңа аса қауіпті ауруларға егіледі. Сонан кейін шетелден келген жаңа ветеран паспорттары болса, олардың сол Қазақстан паспортына ауыстырып береді. Егер ет өнімдерін консервілейтін кәсіпорындар болса, ауру мал етін жоғары температурада залалсыздандыруға болады. Дегенмен ет өнімдерін консервілейтін және қалған сүйектерді өңдейтін кәсіпорындар мүлдем жоқ. Ал қоқысқа тасталған сүйектер экологияны бұзуда. Оған қоса ауыл шаруашылығында арнайы мамандар жетіспейді. Халықты азық-түлікпен қамту үшін ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруді дамытуға баса мән беру қажет, дейді сала басшысы. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, 1-ші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі таңда Қарағанды қаласы бойынша 739 бала қорғаншылар мен қамқоршылардың тәрбиесінде. Кеше еліміз қамқоршылар күнін атап өтіп, бірқатар мейірімді ата-аналар қала әкімінің орынбасары Ирина Любарскаяның марапатына ие болды. Музира Аужанова үш баланың анасы, ал Ислам оның 4-ші перзенті. Балалар үйінен 9 жасында алыпты. Арадан бір жыл өтсе де сәбиінің өздеріне бауыр басып, отбасылық тәртіпке үйреніп те қалғанын айтады. Ата-ананың жылылығы мен махаббатын бойына барынша дарытуға тырысып жатырмыз, дейді. У нас все хорошо. У нас ребеночек разносторонний, он ходит на... Ислам бізге бір жыл бұрын келді, өте ұяң болатын. Қазір тез тіл табысып кетті, өзге балаларым оны өте қатты жақсы көреді. Әсіресе кіші ұлым, ешқандай ауыртпалыға келіп жатқан жоқ, түрлі үйірмелерге барады. Алғыр. Алғыр Исламнан бөлек қаламызда тағы 739 бала қорғаншылар мен қамқоршылардың отбасында тәрбиеленеді. Олардың әрбірі өз әулеттерінде тез бейімделіп, сүйіспеншілікке бөленіп жатыр, дейді қала әкімінің орынбасары Ирина Любарская. Жетімді жебей жүретін халық әр перзентінің жан жақты дамуына үлес қосқан осындай азаматтарды мереке қарсаңында құттықтап, марапаттады. Бала біздің ертеңіміз, ал жетімдер мен қамқорсыз қалған балаларға қамқор көрсетіп жатқан. Сіздер үлкен бір жауапкершілікті өз мойындарыңызға алдыңыздар. Сондықтан да сіздерге шын жүректен алғыс айтамын. Бұл сіздердің мерекелеріңіз. Құттықтаймын. Бүгінде елімізде жетім баланы қамқорына алған әр ата-анаға оларды бағып баққаны үшін жәрдемақы тағайындалған. Ал біздің шаһарда 730 анаға осы жәрдемақы төленеді. Ирина Юрьевна, егер қамқор боламын деп ниет білдірген отбасы болса, жетім баланың көптігінде тіліне тиек етті. Ол үшін тиісті мекемелерге барып, арнайы құжат қана дайындау керек. Гүлнәзия Мирханқызы, Айдын Жахан, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жасыл ел еңбек жасақтарының 10-ші маусымының салтанатты жабылу аясында концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Жаз мезгілінде талмай қызмет еткен жұмысшы жастарын марапаттау үшін Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Жандос Әбішев арнайы келді.
Мың бір алған бишілер салтанатты кештің ажарын аша түсті. Жаз бойы еңбек еткен жастарының құрметіне арналған кеште жұмыспен қамтамасыз еткен ұйымдар да болды. Аймақ басшысының орынбасары Жандос Әбішев жазғы маусымда жұмыс атқарған жастарға өз алғысын білдірді. Биылғы мерейлі маусымда жасыл ел жасақтары өз жұмыстарын лайықты атқарды. 4000-ға жуық сарбаздар аймағымыздың көркеюіне зор үлес қосты. Олай болса, бүгінгі жасыл ел студенттік құрылыс жасақтарының сарбаздарына зор алғысымды білдіруге рұқсат етіңіздер. Ал көкпекті елді мекенінің басшылары табиғаттың тосын мінез танытқан кезінде қол ұшын берген еңбек жасақтары мүшелеріне шексіз алғыстарын білдірді. Біздің жастарымыз да үлкен істен сырт қалмай игі іске белсене араласты, атсалысты. Міне бүгін осы сәтті пайдаланып барша Қарағанды жастарына үлкен алғысымды білдіремін. Аудан жұртшылығы атынан, көкпекті ауылының тұрғындары атынан зор алғысымызды білдіреміз. Туған қаласының көркеюіне атсалысқан еңбекшілер мынадай игі іске араласу үшін алдымен патриоттық сезімді бойға сіңіре білу керек. Сонда ғана жасалған әрісің жеңіл және ерікті тиянақты болып шығады. Міне біз бүгін соның жемісін көріп отырмыз дегенді алға тартты жасыл ел мүшелері. Өз туған жеріме үлес қосқаныма өте қуаныштымын. Және де болашақтағы өсіп келе жатқан біздің балаларға да айтарым, осы жасыл ел отрядында жұмыс істеп өзіміздің осы Қазақстанға, Қазақстанның тазалығына, Қазақстан көркеюіне көптеген үлес қосуына үміттенемін. Және де осы жасыл ел отрядында істегеніме өте қуаныштымын. Ал елбасының қолдаған игі істі жүзеге асыру барысында өз қанатының астына алған жастар саясаты мәселесі жөніндегі басқармасы еңбекші жастан жұмыспен қамтамасыз еткен ұйымдарға ризашылығын білдірді. Жастарымызды жаңағы әртүрлі жұмыс орнынан береді, әсіресе бүгінгі таңда аспап жаңағы кәсіпорны бүгінгі таңда жастарымыздың әсіресе мынау Бұқар жырау ауданында жұмыс істеуіне үлкен көмек көрсетті. Олардың мысалы уақытылы жаңа еңбекақысын алуы, уақытылы жұмыс беруі, осының барлығы осы кісілерге байланысты. Және бүгінгі таңда жаңағы педагогикалық отрядтардың да болуы, яғни ол жаз уақытты өз уақыттарын тиімді пайдаланып жаз кезінде барып лагерьде жұмыс істеу, бұл да қазіргі жастарға таңда жұмыс берушілердің жаңағы әлеуметтік салаға көңіл бөлуі, оның ішінде студенттер көңіл бөліп, бұл өте қуанышты жағдай. 10-шы мерейлі еңбек маусымы өз жұмысын осылай аяқтады. Демек келер жылы жаңа серпімен жұмыстарын бастамақ, ал әзірге студенттерге білім нәрін сусындауға тура келеді. Айман Сағатай, Шалқар Алтынбеков, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жайдарман көңілді тапқырлар клубының жаңа маусымы басталды. Жастар ісі жөніндегі басқарманың ұйымдастыруымен өткен жоба 11 команданың басын қосты. Облыс басшысының сыйлығы үшін өңіріміздің Сәтбаев, Жезқазған, Шахтинск сынды қалаларының тапқырлары таласқа түсті. Тіл тақырыбын арқау еткен ойыншылардың көріністерін арнамыздың тілшілері де тамашалап қайтты. Адам күлкінің арқасында бірнеше жасқа жасаратына баршамызға аян осындай керемет демалыс кешін сыйлаған Жайдарман көңілді тапқырлар клубы Сәкен Сейфуллин атындағы театрында өнерін көрсетті. Мұндай әзілдің кейпінде шындыққа жанасатын қойылымдар да көрермендердің көңілінен шығып жатты. Жайдарман жастарға не әкелет пайдасы қаншалықты? Осы сауалды біз олардың бірі бағала командасының мүшесі Аңсаған Тоқсанбаевқа қойдық. Жайдарман ана тілдің дамуына аса маңызды рөл атқара және қатысушылардың асқақ армандарына жетуіне үлкен септігін тигізеді дейді. Жайдарман қазақ тілін дамытады. Қазір сол Жайдарманның арқасында кейбір жігіттер өсіп отыр, ұлттық арнадан көріп отыр, небіреу тілші болып кетіп отыр. Пайдасы көп, қазақ тілін осының арқасында дамытып отырық. Қазақ Жайдарманның қазіргі жағдайы Ресей КВН деңгейіне жетті дейді қатысушылар. Олардың дәлелі ретінде тамашалауға келген көрермендердің саны. Дәл қазір кезде Қазақстанның жайдарманы басқа мемлекеттегі, басқа жақтағы жайдарманмен салыстыруға келеді. Оны көп халықтар өздері көрермен бе, көзайым болып жүр. Қазақстанның КВН одағы, жайдарманның одағы қалай жұмыс істеп жатқаны баршамызға мәлім.
Жайдарманды ұйымдастыруға қол үшін бергендердің бірі жастар саясаты мәселелер жөніндегі басқармасы. Ұлттық рухани байлықты дамытуға үлесін қосқан жайдарманның көптігі жастардың патриоттық сезімін оятатынына күмәніміз жоқ, дейді Мирас Құттыбай. Бүгін міне Қарағанды облысы әкімінің көмегіне арнайы жайдарман ойындары өтті. Жайдарман ойындарының негізгі мақсаты осы жастардың ұлттық рухани тәрбие беру. Бүгінгі таңда және де осы мемлекет тіліміздің жастар арасында насихатталуын көздеп отырмыз. Сондықтан мұндай іс-шаралар арқылы біз осы ұлттық рухани байлығымызды көбейтеміз. Сондықтан да мұндай іс-шаралар болашақта жалғасатын болады. Ойын соңында көрермендер мен қазылардың шын көңілінен шыққан Сәтбаев қаласының ойыншылары облыс әкімінің кубогы мен арнайы тігілген сыйлығын жеңіп алды. Жайдарман осылай жаңа маусымын ашса, алдағы уақыттарда нағыз мықтылардың әзілін тамашалайтын боламыз. Айман Сағатай, Шылқар Алтынбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кезек спорт жаңалықтарында Кеншілер шаһарының жастар спорт кешенінде жасөспірімдер арасында Аманша Ақпаевты еске алуға арналған еркін күрестен республикалық дәстүрлі турнир өткізілді. Биыл қатарынан 9-шы жыл қатарынан өткізілген жарыста 160-қа жуық спортшы қатысты. Толығырақ тілші бейне материалында. Аманша Ақпаевты еске алуға арналған турнирдің жастарға берері мол. Себебі тап осы жерде жас палуандар ел біріншілігі алдындағы өз шеберліктерін сынайды. Осы дүбірлі додаға келген 160 спортшының ішінен қарағандылық және ақтөбеліктер қарсыластарының барлығын жеңіп, жалпы командалық есептің көшін бастады. Сегодня у нас проходит 9-й республиканский турнир по вольной борьбе среди юношей на призы Ақпаева. Ақпаевтың сыйлығына арналған турнирға еркін күрестен мықты палуандардың барлығы дерлік жиналған. Палуандар 10 салмақ дәрежесінде жүлделерді сарапқа салады. Жеңіске жеткен спортшылар халықаралық турнирларға қатысады. Осы жарысқа қатысқандардың бірі Дінмұхаммед Бижанов. Оның күреспен айналысқанына бірнеше жыл болған. Қарсыластарының барлығын айқын басымдылықпен жеңген жас спортшы ел біріншілігіне тікелей жолдама алды. Өте қиын болды, әрине. Жеңіс оңайлықпен келмейді. Финалға дейін 3 сат көрдім, финалмен осы 4 сат болды. Ең қиын завық финал күресім болды. Ақтөбеліктер бола, Нұрман Асхат деген бола, өте мықты бола. Әрине, еңбек етіп, іштеген ұлпай еркін күресетін болса, кез келген нәрсеге жетіп болады. Жарыстың алғаш күндері Қарағанды облысы мен Жезқазған қалаларының палуандары жалпы командалық есептің көшін бастаса, ақтөбеліктер үздік үштікті қорытындылауда. Аслан Иса, Талғат Қали, Айдын Жақан, Марат Құлтенов, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағандылық жекпе-жек спортының шеберлері Венгрия елінде жалауын көтерген әлем кубогы мен халықаралық біріншілікте бақтарын сынап, ол жал оралды. Жерлестеріміз Нұржан Сайдуали мен Жантас Қожан әсіптер алтын жүлделерді қанжығаларына байлап, ел мерейін үстем қалды. Венгрияда өткен әлемдік кубокқа жер шарын түкпір-түкпіріне жиналған 300-ге жуық спортшы қатысты. Ал кеншілер өнерінің намысын екі греплинг спортының шеберлері қорғап, екі алтын, екі қола медальдарға қол жеткізді. Бос кілемге бірінші болып 57 келі салмақ дәрежесінде Нұржан Сейдуәли шығып турнирдің алғашқы күні 5 қарсыласын жеңіп, бірінші орынға қол жеткізді. Дүбірлі доданың екінші күні Нұржан екі қарсыласына есе жіберіп, қола жүлдені қанағат тұтты. Мен үш кездесу өткіздім, үшеуінде жеңдім. Екінші күні әлем чемпионаты басталды, әлем чемпионатында салмағында 5 адам болды. Сонан 2 адамнан ұтылып, бір Америка. Американец қатылдым, ол екіншісінде украинец қатылдым. Ал 66 келіде тағы бір жерлесіміз Жантас Қожан әсіпте жарыста ерекше өнерімен көзге түсіп, турнир жеңімпаз атанды. Сонымен бірге Жантасты алдағы уақытта джиу-джитсудан өтетін әлем біріншілігі күтіп тұр. Венгрия қаласында 22 қарашада әлем кубогы өтті. Оған мен салмақ қуып үлгермегендіктен 66 килограммға шықтым. Ол жерде енді жаман емес, 66 килограммнан бірінші орын алдым. Жаңа жылдан кейін қарағандылық 15 спортшы Мәскеуде өтетін халықаралық додада бақтарын сынамақ. Талғат Қали, Шалқар Алтынбек, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бейсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.